Елімізде алаяқтардың жолы кесілмей тұр. Жыл басынан бері тіркелген қылмыстың саны жағанын ұстатады. Алдаудың көп тараған түрі алаяқтардың өзін банк немесе құқық қорғау органдарының қызметкері ретінде таныстыруы. Сөйтіп адамның жеке ақпаратына қол жеткізіп, банк шотындағы ақшаны өз уысына түсіреді. Осы тәсілмен 1400 қазақстандық алданып қалған. Сондай-ақ, биыл онлайн несие рәсімдеуге қатысты 1000-ға жуық алаяқтық жасалған. Бұл туралы LS ақпараттық агенттігінің сайтында жазылды. Осы орайда Қазақстан Республикасының қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі несиеден ЕГОФ арқылы бас тартуға мүмкіндік беретін түзету әзірлеп қойды. Бұл алдағы уақытта жалған қарыз мәселесін реттеуге ықпал етпек.